21 маусымға арналған жолды жорамал. Тоқты, бұл күні барынша батыл болып әрі өз дегеніңізде тұра білу маңызды болмақ. Таңғы уақыттан бастап маңызды шаруаларыңызды кейінге қалдырмастан қолға алыңыз. Бұл уақыт тамаша идеялар уақыты. Тіпті соңғы кездері өзіне сенімсіз болып жүрген кейбір тоқтылар үшін де маңызды уақыт болмақ. Кейде тәуекелге баруға да тура келеді. Алайда бұл ретте сізге өзіңіздің интуицияңыз көмектесетін болады. Оның арқасында қателіктерден бойыңызды аулақ ұстап, қажетті нәтижеге қол жеткізе аласыз. Күннің екінші жартысында табандылық пен мақсат қойғыштығыңыз қажет болмақ. Өзіңіз сенетін адамдардың көмегіне жүгінуден еш қысылмаңыз. Торпақ. Күн сәтті өтеді. Сіз ескі шаруаларды ақылмен қолға алып, жаңа шаруаларыңызды үлкен сеніммен бастайсыз. Маңызды әрі қызықты шаруалармен айналысуға да мүмкіндігіңіз бар. Сонымен қатар өзіңіздің қолыңыздан келетін және қабілетіңізді барынша көрсете білетін шаруаларды да құр жібермейсіз. Кейбір торпақтар өздерінің ескі шаруаларына қайта оралып, оларға нүкте қоюы мүмкін. Сіз барынша тартымдысыз, әрі кез келген жанды баурап ала аласыз. Бұл күні романтикалық шытырман оқиғаның да басталуы ғажап емес. Осы күні басталатын романтикалық қарым-қатынастар алдағы уақытта жылдам дамитын болады. Егіздер, сәтті күн. Күннің бірінші жартысында жаңа идеяларыңыз пайда болмақ. Сіз оларды өзіңіз ойлағаннан да жылдам жүзеге асыратын боласыз. Көптеген тәжірибелеріңіз сәтті болмақ. Кей уақытта өзгелері қанша тырысып түкке жете алмаған шаруаларда сіз ойламаған жерден ешқандай күш салмастан ақ жақсы нәтижелерге жетуіңіз мүмкін. Сіздің жақындарыңыз бен қарым-қатынастарыңыз жақсы үйлесімділік тауып, өзіңізге қымбат жандарды бірден түсінетін боласыз. Сөз таластырулар мен сөзге келіп қалулардан қауіптенбесеңіз де болады. Кейіннен сізді соңғы уақытта мазалаған қиындықтарды қалай жеңуге болатынын да түсінетін боласыз. Шешімді әрі жылдам әрекет ете біліңіз. Жұлдыздар бүгінгі күні сіздің жағыңызда. Шаян. Көптеген шаруаларыңызда бүгінгі күні сәттіліктерге жете аласыз. Табанды болып, ойлағаныңыздан бас тартпаңыз. Тіпті болып жатқан жағдайлар күрделі болып, барлығы қиын болса да, өз дегеніңізде тұра білгеніңіз жөн. Осындай позиция қоя білу мақсатыңызға жетуге және айналаңыздағылардың құрметіне ие болуға септігін тигізеді. Көптеген адамдар сіздің соңыңыздан еріп, сізден кеңес сұрауға келіп, кейіннен пайдалы кеңестеріңіз үшін алғыстарын білдіретін болады. Өзіңіз үшін қызықты әрі жаңа шаруаны бастайтын уақыт келді. Сонымен қатар жаңа нәрселерге үйренудің де сіз үшін ешқандай да артықшылығы болмайды. Сіз таңдаған бағытта алғашқы қадамыңыз сәтті болмақ. Арыстан. Жеңіл де жайлы, қызықты, позитивке толы күн болғалы тұр. Бұл күн жаңа нәрселерді бастауға қолайлы күн. Сіз қалаған шаруаңызды жеңіл бастап, алғашқы жеңістерге еш қиналмастан қол жеткізесіз. Айналаңыздағылармен оңай тіл табыса аласыз. Тіпті бұрын еш нәрсеге келісе алмаған адамдардың өзімен де ортақ тіл табу сіздің қолыңыздан келеді. Ұрыстан кейін мүлдем қатыспай кеткен адамдармен қайта табысуға да мүмкіншілігіңіз бар. Жеке қарым-қатынастарыңызда алғашқы қадам жасаудан қорықпаңыз. Сіз өзіңізге ұнайтын жанды қалай қуанту керектігін жақсы білесіз. Егер осындай мүмкіндіктер туып жатса, оны міндетті түрде қолданғаныңыз жөн. Бекеш, табандылық таныта біліңіз. Сонда ғана сіз көптеген нәрсеге қол жеткізе аласыз. Жеңіл келіп түсетін сәттіліктерден үміттенбегеніңіз жөн. Күшіңізді салмай, маңызды жетістіктерге қол жеткізу мүмкін емес. Таңертеңгі уақытта сіздің тамаша идеяларыңыз пайда болады. Алайда оларды жақын арада жүзеге асыру мүмкін еместігін түсінгеннен кейін сәл көңіліңіз түсуі мүмкін. Күннің ортасында өте маңызды шаруалар мен көп күшіңізді талап ететін жұмыстармен айналысыңыз.
Осыдан кейін сізге міндетті түрде тынығу керек болады. Кешкі уақыт ең жақын достарыңызбен әңгімелесуге қолайлы уақыт. Сіз көптеген қызықты нәрселерді еститін боласыз. Сонымен қатар кішігірім сауда жасауға да қолайлы уақыт. Ал үлкен сауда саттықтан аулақ болыңыз. Таразы, тамаша күн. Сіз бүгінгі таңда энергияға толысыз, және шешімді әрекеттерге әбден дайынсыз. Алайда сіз бүгінгі күні жолыңыздағы кедергілерді бір жола жоймай, тек айналып өтесіз. Достарыңыз бен серіктестеріңіз үшін сіз ештеңеден де аянбайсыз. Оларға көмектесіп, қолдау көрсетуге дайын тұрасыз. Сіздің қолдауыңыздың арқасында бұрын олар үшін мүмкін емес болған нәрселер мүмкінге айналады. Алдағы уақытта жақсы табыстар түсіре алатын жақсы идеяларыңыз пайда болуы мүмкін. Сіз өзіңіздің шамаңыз бен күшіңіздің неге жететінін жақсы білесіз. Осының арқасында дұрыс жоспарлар құрып, өзіңіздің көңіліңіз қалудан немесе сәтсіздіктерден өзіңізді қорғайтын боласыз. Саршаян. Бұл күн аса жемісті болмаса да, жағымды әрі сәтті күн болмақ. Бұрын бастаған ісіңізді аяғына дейін жеткізіп, табанды әрекет ете біліңіз. Бұрын өзіңіз көмектескен адамдар сізге көмек қолын созуы әбден мүмкін. Серіктестеріңізбен бірігіп атқарар жұмысты талқылап, ортақ жоба жөнінде сөйлесуіңізге болады. Сонымен қатар, алдағы уақытта өміріңізде маңызды орын алатын романтикалық байланыстың да дәл бүгінгі күні бастау алуы ғажап емес. Сіз айналаңыздағыларды бірден түсініп, олардың не қалайтынын дереу байқайтын боласыз. Бұл көптеген шаруаның жеңіл атқарылуына ықпал етеді. Ал кешкі уақытта өзіңізбен болып, тек алдағы күндерге жоспар құруға арнаңыз. Мерген. Егер де сіз асығыстық танытпайтын болсаңыз, бұл күн сәтті күн болмақ. Таңғы уақытта барынша мұқият болыңыз. Себебі бұл уақытта қателіктерге бой алдыру ықтималдығы өте жоғары болып тұр. Кейіннен жағдайлар өзгеріп, жағдайлардан шығатын мүмкіндіктер пайда болып, өзіңізге тиімді әдісті таңдауға мүмкіндік тумақ. Үйіңіздегі шаруалар мен тұрмыстық мәселелер сіз ойлағаннан да жылдам шешілмек. Кейде сіз қарапайым шаруалардың өзінде ерекше тәсілдермен атқарып, қызықты нәтижелерге қол жеткізесіз. Жақындарыңызбен әңгімелесу сізді қуантпақ. Бұл күні тосын сыйлар мен жағымды сыйлықтардың түсуі ғажап емес. Ал ғашық мергендерді романтикалық оқиға күтуі мүмкін. Тауешкі, жайлы күн. Сіз бұл күні көп нәрсеге дайынсыз, және еңбектенуге толығымен әзірсіз. Сондықтан да жаңа бастамаларыңызда жеңіске жету ықтималдығы өте жоғары болғалы тұр. Бұрын сәтсіз болған шаруаларыңызда жақсы нәтижелерге қол жеткізуге толық мүмкіндігіңіз бар. Бұл күннің жайлылығы сізді шабыттандыратын болады. Кейбір тауешкілер ауқымды жобаның жұмысына дайын екенін түсінеді. Сізге жоспарланғаннан да көп нәрсені атқаруға тура келетінін естен шығармаған жөн. Жылдам шешу керек болатын жаңа шаруаларыңыз шаш етектен болмақ. Серіктестеріңізбен әңгімелесу төзім мен ұстамдылықты талап етеді. Кез келген ойланбай айтқан сөзіңіздің жағымсыз салдары болуы мүмкін екенін естен шығармаңыз. Соқұйғыш. Әңгімелесу үшін жайлы күн. Интуицияңыз түрлі адамдармен қалай ортақ тіл табуға болатынын, оларға не айтуға болатынын да барлығын көрсететін болады. Жаңа таныс адамдарға жақсы әсер қалдыра аласыз. Бұл әсіресе іскерлік қарым-қатынас жағынан алып қарар болсақ, сіз үшін пайдалы болмақ. Бұл күні қаржыға қатысты нәрселерде аса сақтық танытыңыз. Жоспарланбаған сауда мен басқа да шығындарды кейінге қалдырғаныңыз жөн. Сонымен қатар көп уақытыңызды алатын тұрмыстық мәселелер шығып қалуы да мүмкін. Күннің екінші жартысы жақсы жаңалықтар уәде етеді. Бұл жаңалықтар сіздің жақындарыңызға қатысты болуы мүмкін. Балықтар. Күннің басым бөлігі сәтті өтеді.
сіздің қызықты жоспарларыңыз бен идеяларыңыз пайда болғанымен, оларды жүзеге асыруда көмектесетін адамдарды табу оңайға түспейді. Өзіңіз ғана әрекет етуден бастаңыз. Бірінші сәттіліктерге жете бастағаннан ақ көмекшілеріңіз қосылатын болады. Олардың арасында өзіңіз бұрын-соңды еш нәрсе күтпеген адамдар да болуы мүмкін. Күннің екінші жартысында кішігірім қиындықтар орын алуы ықтимал. Болып жатқан нәрселерді жүрегіңізге жақын қабылдамауға тырысыңыз. Егер сіз өз жоспарыңызбен әрекет етіп, оптимистік көңіл-күйде қала білсеңіз, көптеген жағымсыздықтарды байқамай да қаласыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.